Коронавирустық пандемия басталғалы бері қазақстандықтар күніге кем дегенде 3 жалған ақпарат алып отырған. Ақпарат министрлігі бүгін Астана Медиа Уик 2021 жыл сайынғы медиа апталығында осындай көрсеткішпен бөлісті. Наша задача стала... Біздің міндетіміз қоғам қорқынышымен күресу болды. Әдістерді өзгертуге тура келді. Бұрынырақ та аз болмаған фейктер өткір маңызға ие болып, олардың таралуы арта түсті. Тіпті stopfake.kz арнаулы ресурсын құруымызға тура келді. Жоба медиаға арналған медиа қағидатымен жұмыс істейді. Күн сайын сайт материалдарын ірі басылымдар көшіріп басады. Пандемия басталғаннан бері коронавирус, пандемия, вакцинация және жалпы Қазақстан туралы 1800-ден астам фейк әшкерелген. Астана Медиа Уик аясында 2 күн бойы онлайн және офлайн түрде дөңгелек үстелдер ұйымдастырылады. Онда өзекті мәселелер талқыланбақ. Медиа алаңда тек қазақстандық емес, Ресей, Украина, Қырғызстанның сарапшы мамандары өздерінің ойларын ортаға салуда. Көбі әлеуметтік желілерге бақылау қажет деген пікірде. Еліміздің ақпарат министрлігі 2023 жылы бұқаралық ақпарат құралдары туралы заңға өзгерістер енгізуді жоспарлап отыр. Онда жаңа технологиялардың дамуына байланысты заңнамаға жаңа ұғымдар енгізіп, жаңа медиаға анықтама берілмек. Негізінен жалған ақпараттар интернет ресурстарында пайда болады, ал ресми бақ сарапшылармен бірге растайтын немесе жоққа шығаратын осы фактілердің дұрыстығын зерттейді. Медиа апталықтың қатысушылары әлеуметтік желілердегі фейктермен қалай күресу керектігіне бас қатырды. Я думаю, что проблема стоит. Проблема басқада. Сұрақты да бөтен нәрсеге бақыттау керек. Классикалық, дәстүрлі бұқаралық ақпарат құралдарына деген сенімді қалай артамыз. Бұл проблеманы шешу маңызды. Өйткені бұқаралық ақпарат құралдарында бар реттеу интернет кеңістікте жоқ. Ауқымды тақырыптарды қамти отыра, біз сенімді ерте ме, кеш пе ол сенімді қайтара аламыз.